Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі дәріс тақырыбы Адонет технологиясы бойынша мәліметтер қорымен жұмыс жасау принципі. Бұл тақырыпты біз екі дәріс қарастырамыз. Қарастыратын сұрақтарымыз: Адонет мәліметтер қорының архитектурасы, мәліметтерге басқару жүргізетін командалар. Осы аптадағы орындайтын сөз тапсырмасы студенттердің ғылыми зерттеу жұмыстары мәліметтер қорын құру. Біздің пәніміз Visual Studio ортасында әртүрлі қосымшалар құру деп аталады. Сол қосымшалардың бірі мәліметтер қоры. Яғни мәліметтер қорын құрып, сол мәліметтер қорына әртүрлі біз операцияларды орындай аламыз. Yani мәліметтерді өңдеп, сұраныс бойынша қажетті мәліметтерімізді ала аламыз. Бұнда көптеген қосымшалармен жұмыс жасаған сияқты мәлімет қорымен байланыс қажеттілігі туады. Сол кезде клиенттік қосымшаны орталықтандырған мәліметтер қорымен немесе басқа форматтағы мәліметтер қорымен жұмыс жасау керек. Осы мәліметтер қорымен қосымша арасындағы байланысты Адонет технологиясы атқарады. Адонет технологиясы осы мәліметтер қорымен байланыс орнатып, жұмыс жасаудың тиімді жолын ұсынады. Егер енді бұл Адонет технологиясының архитектурасына тоқталатын болсақ, Адонет мәліметтер қорымен байланыс орнатуда негізгі екі компонент қолданады. Олар мәліметтер жиыны, датасет объектісі, яғни мәліметтер локальды компьютерде сақталады, және ол сонымен бірге мәліметтердің провайдері, программа мен мәліметтер қоры арасындағы байланыс орнатушы қызметін атқарады. Яғни программа мен мәліметтер қоры арасындағы байланысты провайдер атқарады. Датасет объектісі бұл мәліметтер көзінен бөлек компьютер жадындағы мәліметтер. Сонымен қатар бұл объектіні мәліметтер қорының локальды көшірмесі ретінде де қарауға болады. Датасет мәліметтеріне кез келген мәліметтер көзінен деректерді жүктейміз. Мысалы, SQL сервер мәліметтер қорынан және басқа форматтағы файлдардан да алуға болады. Датасет жадыда сақталады. Ол және мәліметтер қорының тәуелсіз басқаруды және жаңартулар жүргізуге құзыреті бар. Сонымен қатар сервердегі мәліметтер қорын жаңартуға шаблон ретінде бола алады. Датасет объектісі құрамында дата тейбл объектісі жиындары бар. Data Table объектісінде компьютер жадында жеке бір кесте ретінде болады. Сонымен қатар Data Set объектісінің құрамында Data Relation жиыны бар. Data Relation түрлі кестелердің арасында байланыс орнату үшін қажет. Сонымен біз Visual Studio ортасында қосымша басқа форматта құрылған мәліметтер қорымен немесе мәліметтер файлымен оны кестеге жүктеп, ары қарай мәліметтерді өңдейтін болсақ, осы қосымша мен мәліметтер қоры арасындағы байланысты бізде осы Адонет технологиясы арқылы іске асырамыз. Сонымен қатар Connection бұл мәліметтер қорына қосылуды ұйымдастырады. Ал Command мәліметтер қорын көзін басқарушын қолданады, яғни мәліметтерге өңдеу жасауға келмейтін командаларды орындайды. Insert, Update, Delete. Сонымен қатар Select сияқты Data Adapter ажыратылған датасет пен дата тейбл объектілерін толтырады және олардың мазмұндарын жаңартады.
Адонетте мәлімет берімен байланыс болуын жүргізеді. Connection объектісі арқылы қосымша мен мәліметтер қоры арасында байланыс орнатылады. Яғни тікелей command және data adapter объектілері қол жеткізе алатындай command объектісі мәліметтер қорына тікелей командаларын орындай алады. Сонымен қатар data read объектісі, data объектор объектісі қолданылады. Data adapter 4 қасиеті бар. Select command, мәліметтер қорынан мәліметтерді алатын текст немесе командалардан құрылады. Fill әдісін шақырғанда data table немесе data set-ті толтырады. Select command, insert command, кесте жолына қоюға арналған текст немесе командадан тұрады. Enter-дің. Delete, update. Яғни мәліметтер қорына орналасқан командалардың бәрі де орналады. Бұл аптаның өзіндік жұмысы осы Адонетті қолдана отырып біз мәліметтер қорын басқаратын қосымша құрамыз. Назарларыңызға рахмет. Дәріс аяқталды.